Ütökenin min adım Alexey Simeonov'un çağ sanarın üstüde bilgi reportörler bir belimle evet materyallerin sağ sahanın sihirli kapsiyat bir olun ne sürün sonu mutluktan kıldası. Kim korat kabayar orta tugar turar harbak turukta bırakalı bir tane ciğe seri oğata ağın iki sağ sahı tıkır cağız olurun isten prokuratura berberke ütta. Onu bana ne bıraktığı bıraktığı robot. Антон Чурапчин Хелигар каздагыны сыллагыда тутута токто бу таз мен демен на саңа жерлере саңаттан сөргүтүлөр чинчиленне. Чуну үйлөлөр атып жайыттан демонтаждан агылмактыр. Чагускайда медицина колледжинин выпускниктары сыллата бар карета идеялеринен сүз бирген үлө болалар. Бир дак мына мага халаска дойду бар баран үлөлөм деген. Дойду бастын театрдарга көдөрүлөктө Нургун Батыр опера генеральный репетицияда ıtılınna. Spektakül kamnır bere degin onlardan bir divit. Onlar da bolda ona bu kreatçilerge sudurgu onunla öddenör gına. Animpadi Safrona falan pa ıllıme ıllım kohona. Otudik komik tılınan tıl bastanan antologiya kebinen kiniga bolan tağısta. Saka literaturatın öyür öydür bolan onun da literatura haydarigar bağırar bolan isir aktarıdan boska ıllı spiktelin belediye tıstahpıt. Pıt. Tastan kirer tabarı sol bir yerge tuğulamıd bu prostarı xaydaq bihar bitlerin jüllehir sol stap münyağa bolla. Kün bugün Kıtay Narodna Respublikatın kıtta jılabay sığın kühür bütün, onu serge atın dodulardan eme atılahını oluqtoğun qanı turar denetler. Kolobra sapas yaşları onna belen produksiyaları Kıtay'tan, Tursiyat'tan, Vietnam'tan ılar bolular. Ol kürdük erde importnay terli tuğhan olur bitterettiler, hettuğun birhendara sağa sol buk bulan kıhılgaların bihardılar. Mantenga munyaqa miga permishenle transport qaystıvatta dorobey qarasta bulgar onna urbanga sehna bo prostary töhötün sitis bitterin ırtıstılar. Pensiya strahovoy çağır ebilliğini özkötün pensiyoner jekergen eger ona astırgar onna ona astırttan hürbe üsterge deris astaq ülelir qığa soq üyerener oğlar bar bollaqtarına ılıqtara. Onu tahnan itillen olur açılır, ortolurgar, oğulara, bıraatlara, baltılara, senlere, onağıstırga dere imbelike turbut tügenlerger emye körüldür. Anton Ebilli Sumata qaz bildi itillacı aksanından bolar, bir kiyağa iki tınca tüt mühaq altta sol kubay. Olar arı üstten elbaq kiyağa anammat. İltümen uçuratta kengi rılağ münyağın bütahik ağıtıgar Respublika üst sıllağı büdjetin bigergetliler. Bu sıllağı da kuat kəmeye 310 ağı sığlay 7 milyar sıl kubayından ağılınna. Büdjetke üpke sığına beltiketigar bas bilib oprostırgar siz komitet bersedatele Yuri Nikolaev ehitner bitnen keler sılga büdjet kəmeye 213 milyard, hürbeti sılga 213 milyard, ondan ahan ara sıl büdjetke Roskotun uopsay kodderüte 315 milyard sıl kubay bolla. Kala sılgı sabahlağın bütünden 216 milyard, hübeti sılgı oruz kod 260 milyard bolar çinçilağ. Sokun barılın körüge barısız bastayanına komitetler kıtınlılar, hübe 3 könürü gidde. Jokuskay onna aldan korat kilbenna, hüle koratları bol butlarından Sebastian İldarhan provitilsuva anal stellan orga jahal berdi. Stellaga korat jaralıktara onna kilbenna atı ılbıtın tuğulur prezident iyağa soruların ette. Anton Ürdük atı sitiherge Jokuska korat ağa doyduluğu seretiger sünken kıl atı onorubuda uçottanına, ol kürdük kin korat Alaska Sibir qayısqatından üyehenden sırını qatçıya elbaq ulanı ıbıda. Onu serge tılgı halbıt John künleri tüyünleri ülelabitlere barıta istoriyağa tehillen kilbenna atı ingeri sağasırın narutugar sünken soltalağı diyen Aysa Nikolay beletate. Kin korat xabayar tutugar ahan iherjon bırakılıbı jediyen ağay bakka tümler ikke dastak mas opsay jeğe seri oğutta üle beterene Lidia Lütkine diyen ağam sastak ki olur orantuğunan kuyar sitimge targa pıttırgar olus elbaq ki jiksine sohuya hette. Ağın iki sastakı tıkkıdjağası olur or saspar ken kong ras kvartirağa kiyder bin sılas ulağbanlığa suunu mete diyen bağasan atın ülestibin ügüs ki sonyuya hette. Bu mandık kihi karastır ehitner etin bugün prokuratura bolğumta uğran je uslubiyetin berberkeleti. Ol tümügün Lilia Varavskaya biliste. Korat kinegar Karalenka Lermontov ulusalargar jende bit tas jeler bustarıgar soğutok mas je kihi karagar tutabırağılar. Bu tühünce 904'den bir sıllar qatatılu bit erge jeğe bağasan Allah ıtıkır jağas Lidia Lütkina gün bugün ne deri Garahan uslubiyağa alırır. Dora, привет.
Лидия Игнатьевна бұджеға хәтті он сәтті сылтаныла олырыр. Бұке мұстада жеға ремонт түлеті тұғуын ұсылларға білдері ұтылы бұд. Оның мұсталара еннері ханнары баран, тымны салғын күрдат он нүр. Иштені бұд күхін саас қамсы тұрар. Оны сывақпы сұлла тұрар. Оны манана бұрақты-бұрақтылы робот. Ағамсаста қығылғата мана нәрі бүппет, жәлері түхен түніктері Джон Хамар тротуарын күтті тәңнес біттер. Әбейдің кәлінге кәмінгі чуға сәрген харға тұлырмаға ғыннар үксән, төкіттер сүгін әбәт бол бұттар. Сайын болдың, күхін болдың, тоғайнен баралылар. Оның ұрырты ғылы хуық, ұхы тұртағы үтті үст түнтің ұңаттыр бұты. Бұ күндерге Лидия Игнатьевна қығылғатығыр прокуратура болғымта уыран, ханал қамығы етерілден туханнақ бәді беркені ұттылар. По поручению, значит, прокурора республики, значит, совместно с главой города Якутска, мы выехали сегодня на адрес Короленко 46. Дом находится в таком печальном состоянии. Действительно, данный факт подтвердился. Перебирка тюбингенен камыгыя харбах джиага оларар ылы бастах кемге, атын джиага кюхерер тухунан эти кетохты. В случае предоставления маневренного жилья вы готовы будете переехать? Да, готовы. Только с радостью. Икке тәсті ақмас және Харбақ тұрқтағынан екі сыллағыда білімметтер әрәрі, ете бір грамма бастығы түхімеғар бұджия қапсы батақ. В списке аварийных домов он состоит, но, к сожалению, пока не обеспечен финансирование по расселению. Лидия Игнатьевна жетін күрдік Харбақ тұрқтағы 39 жайлық тұқтыра сұғалық атын серге көстіктеріне табылылар. Ете бапроска Корат Бағылыға Евгений Григорьев үлілі хекпеттен әтті. Үлілі хекпет, тұны бұ төәғаларына түгені бұжені көрі қанады. Аспыт 2 сыл егер 5-9 жайлық тоқтырын саңа жайға көрділер. Онтан кәлер сылға ағығанша жеттін жоны көрер бұлан ақтар. Ол егер Лидия Лыткина қығылғалақ жетті керері кербеті білінгіте білі бәді. Лилия Оваровская, Семен Семенов, Джакускай. Антон Чурапчу, нәйлегер қаздағыны сыллағыта таз мен деменіне саңа жеті тұтығар олық тоқтар саңа квартира ұлар бағаттан әлі үлігін кіттіс біттіра. Сотыр кемінен үлі тоқтан квартира болықтағыр қарчыларын төнінерелері салғынға емміда. Үтістарын сотты бұт квартира қағайттарын бұп бұрғаққанда дейбітін Оксана Игнатьева тоғылыста. Тропчин Хелеген Килберкинин Ленина 32 ул сатыгар турар элбақ кабартырлар же өр саларга тутута тоқтан турбуда. Күн бүгін олық тоқтар үйрілергер үлесер күтілден саңа жен хелек күстетін керкетер туту болан әрәрі қарақ қабырғалылар. Бұ же республикатаға албыннапыт же қағайттарын көмешкүйір фондатын дүнге тутулы турар. Же бұсыл ақсыны ұйын бүтітігер үлі керектәк. Бүгінгі күннәқі аделышны өлілі бар тұралылар, тасүттітер фасада, есіттітер жәйінәғі аделышны өлілер, бастық әтәғі офисіне помешенелер, жеті өтет әсіттіғі 15 квартиралақ. Бұ тұтуыны қатан строй тәрілті біргәдеті атылжаға еттен ұлсы бұд. Біргәдіға 32 тұтатшы сарсырды ағыс жастан сағылан, бұлан бұғыднан үләні кәмігер бітерір сыллақ деген әтчі қамсаналылар. Білігін же тас үләті өмірген ихінәғі үләға кейірсен әрелілер. Сұны үләлер атылжаға еттен демонтаждан ағылымындыры. Ода бейге күрішеттен ағылан, бұрдың көтірен бұл мұстадың утеплениетін аддатан түнліктерін ұлан, аңа түнліктері олыдың еті демонтаж үлеті бұрды әте атырча айтын ағылымындыры. Білейін, бұл ғылаға керен дейгер ұштығы турқы, шпаклөкқы, оттардағына мосты утеплениялар бұрады олыдыр. Бұ күрдікті темінен үлі бардағына ағын әрі сылы атары, өр сылларға кетеспіт олық тоқтыр, саңа жағы керен үйрілері үрдіе тұрдаға. Оксана Игнатьева, Яна Седалишева, Сақа телевинеті Чурапчы. Мұғдақ нәхелегер сыбалқы баппұрығы сытырға біта қағыздасылы, маңдыққа аны бөғі тоғысыр маңы айылғала сине паркатын қайысқатығар сытар, айын солығар тұрары, айыннеттар қарықтарығар қатанара чолқай. Асбітуі ағуыны сыларғар оңғылды бұтсы балқы 2 ғай енсірінен тәнен сытар, бұйыл ғорны үлігар экология сыла білдірілден сы балқыны көрі бұланы олыққа кейрен, олықтақ амғор тәрілті қылғыз кәмегер үләні толырыт оңғырын түміттәді. Әргі сы балқаларын барытын ұрастан, қомыя, нұмайары, нұматтан сұрағын көмен үләні бітерділер. Салғы әхил местетігер ұлу сұны нәлек бюджетіттен үккірілен 5 егер саңамас олардықтыра. Республика тасыда түттен, республика еттен дағаны, атын ұлы ұстарттан дағаны сүрдіағын күхінді болуын, сайынды болуын, сылгер болулар. Ол ехін бұ бөхөлек тағығыр сұбалқы бары қайдары табығаға ұғаты, кәлін ұлық тоқтарттан дағаны, оны тұрғалдеттарттан дағаны
etiler kitleler bittire. Oltu mügün atıttığında bu bulanlar öyle gittilen. Bu yıl bu öyle tümükten ne? Ama Allah'ın satakayın nehelegin kahayisi olarak Naksuyu Aksan'ın elbetiyge bulanlar öyle gittiler. Gün bugün nehele gürdünen tığınca küyüşçeke korgun muasıda. Atenine tığınca küyüşçeke sıspatiyelle akıstan turallar. Satakayın nehelegir tığ kahayisi vatından jarıktanar bir terehine kahayisi va 10 bahne kahayisi va 95 çahını yıl bar. Kahestolar sılada bulanların barı toların heller erari, ottur koduha sir uat tibet bolan otturun atılhanara sılt orullar. Üpüt bulana tığınca, tığınca tonatan daha, onu dolar obut, başti dolla. Yakırada epit bulanın emi dolar obut, bu dikabı yerine tutan bilin. İdehe gınak söhü başti bütte sılgı. Çulu sılgıhı socialistiçiske üleceroya Timofey Lukinatın sügar xahestova akün bügün 275 xorağır mostağ, etenine 500'ten taqsa sıspasiyelah kıstan turar. Xahestova ınıq söhünü tutan ürün ilgene deletege ülelerin tahanan, pleminnoy sılgı etedigar emeye uratı bulğumdunu uğran jarıktanar. Xahestovalar hılgım 515 den vana turun bir etige xabararık. Ondan 300 biyeler, o tut atıyor na 15 biye tamamı. Bu yıl onu turuyor pek doğa süs sürbe bir nahtırada, o gövter baba na iki yüz sürbe vasıtı de doğan al, evet doğan 5 buraya takar, na doğan altta buraya. Bilgin xahestu xatınugar süs sürbe biyes ınarı nahkıstan turar. Kendileri bir sığınlık sıt görür ister. Sığınlık bir degen olun ne yıgarlı kamsa patakka. Bəyətin yağının tüyətler batakka. Bəyətə bir kemde tüptaklarına sasko tüyü sığı. Kırıldağını tüyəkəyin mandık tüyəkdağın tüyəkçi. Ondan Vasili Nikitin salayacılağ çırıngına xayastıva tığınca 994 sıllağ tümlülür. Gün bügün xayastıva süs 15 tübe xorağın mostağıttan beyhene ğınırnağ. Хайсто сыллата үкке буланын толорон сылын сургун сидиген ер. Атача биле үт туттур этигар тараханыга искемен олор ян тох. Ол кемелеште жиби. Той така үт качата субсидия стабильна кана тулаги. Ол элди жоңга бехе жибе. Булдын гуду подакта. Бу курдук сатагай фермердерге үлөк өстүр гуяр. Хайсто алар кыстыга теңге турурга эреллахтар. Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеде Амма. Бүлү олоктор, олоктоктор бей продукциятын хото атылыгалларга анан улуз бөдөн кайсы оларга киллер үйттерин эттерин бартын бир сирге чөккө астан өллән лапларынан таргатан беяхын олоктоктор күннете сибеди атылган сиолорлар. Маны хабары билер бик курдук улузга откемигер устуктар көрсөн идеяга барар сүйөксаны Элбек Чинчилак сели келер материалга. Sıbülü Astır Ölür Kooperatif Oğuran Taharar Produksiyata Sıllata Ebille Niher Okurduk Kooperatif Oğuran Taharbıd Et Üyüt Astara Atıga Sıllar Gitçi Bar. Etiyotun nakaşti atlı bu tüksün onunla polupublikat mesna cekha oğra bu bilmeyen kliyet tantiye bartın. Asortimen oğra bu onunla bu yuvga ebu ringatan kanserbe oğra hala apıd. Kanserbe bitemeş min atıga takhan bırak. Bu yıl bülülüğüğüğür otkamıtıgı rustuk balığın yüvesken bu ıkıhın idahağı barar ınaq söhü aksana elbir turuktağ. Onuqa irde bilinen ınaq söhünü astır öldür buğun bügünü künge uluska soğutuq. Hastalardan söhü tutan, dede avgustuydan tutamız, atpormaşın plaşaka adamız. Bu sentyapıydan kralan uja zaboyu hala ıpıd. Bu yılgı bulamız bilin otut tonnadın. Но был вот эти адаптация была джон отого полан был ребята так было Сибирь Астыр Өлүр кооператив социальный солталак терилтелерге эти чепчетилек сынынан атылыр мәйленнәгә дә атылынарга тугуланан кирбит эт сената атын сирдерге колотокка удамыр Бизнең нәр төшүрәк яшәп чакчы да бик Атан Onda qata bolladı manda bir ögün bitdi kildirəni bizi dəbi kənə edə qoru üstə.
А так мен на спеціальний уют у нас його йла калю. Мен на хаха вилю, бо уюттери на хачу я вилю, мен тані вилю. А ти сетте на ба. Білі білі коробка лаг уюттер, мен на кутта хана сюга їй тус пахатер були. Це не та нормально. Бендері фетір, например. Манна бенетте қасығы білу бұйылғы республикадағы тұйық ағайыстыптың жар банкатығар күйен қотон тұрар, онтон кәперетип енекеден да олықтоғы ағынан өлінен нәйленені қатшығыға бұлана кен. Анна Василева, Накенти Колесов, Саха телевиденията, бүлі. Қотығылу үлінгі федеральны университетке республика финансовай егетін үлігеттері мұғынылар, сөз бөгін кәрінгі специалист бүкінлерге налогоны бұғағықтер соқуынығыр кейбіт олар елері білсеға. Анал үйерағы ағыға семинарға бенсия пондатыттан дойды профессионалы бұғағықтердарын, онына аудитардарын, институттарын, эксперттер күттіқтіра. Тәрәхін бастығы күндігер үрсіллағы дағы бәрін илі өте собаста үлерінен республика бастың бұғағықтердарын әғірділәділер. Жүкускайдағы медицина колледжін выпускниктара сыллата бары кәрете иделерінен сүз бірігін үлі бұлалар ден бәлетелілер. Ол дайын колледжі бітер-біттер сақасырын дүгіз балығатығар түбгірәлілер. Медицина тұтағы үліхеттерін бәлемнер тәрілті сылын ақсын идаға тұхайыр анал тәрәхіні олы сәппетін әсті ақтық ұлсаныңдар. Бұйылғы выпускниктары үліға ныр тәрәхінге бейкәрсіпәндемет Иван Яковлев сылжан ұстуджандарғы тұқапсетті. Мәңі қаңаластан түрітті Дениз Григорьевқа қағыңы тағырды 15-ті құйырақ жылатос қойдым. Кені кәлір сайын 4 сылақ құйырағын түміктен фельдшер дәтін бағылан номны өліхет кейіп олуға. Кені неке бұланың қанны өлі барған бағарарын анал қамы ғияға кәпсәтім. Оңағы сылақы келбедім. Бастығы курс кәнеттен армия баран кәбедім, оңқаттан академиялым ұрын. Мәңі қаңаласқа дойдуар баран үлелем дейханығын. Оттан таатта талақ құрдағы олуын Әрчімен Петрову ұлуға анал месте көрін үйреттер бет болан үлем естетігір төбеті ғылжыбат. Сүріне қалбыт ұйдарға үйрағын көтіп бәкке сударстығына экзаминларын тұттарын әрін ада. Оның лабаран едетін бағылықтағы ол қамығияға бәр түргенлік кейлен тағысты. Экзамен аккредитациян тұттарым барымын дайдуар таттыл оғар барым. Татинска цербыға дейін үсіл үлелейбін. Колледж үйеретер тақайыр әрі болбаққа бұлар талар қатшыр бапыруға ме бұғарар. Бұ үтеу қамсағын білі көжістіғын бұлырын бітербіт оғылыр, сетихилері тоғылыр. Кенелер бары кәрейте үлі бұлбұттар, олы хиттен сәтті 16 бұрығына ұлбыт едетінен үліға кейірбіт. Бұл даңы әрісбірлеріне құсағына құақ бұлы дейіні біт, сүйіс бейін түйет оғы білеген силевой дақ доғыларда олаты первый курске келелері ұзы бәлірі қанны үйеріне сеттерін ұзы білен олар бұттыры. Сылын ақсын Дарубе Харыстаулы Министерствиетін хинен түйес сүйшеке үлеместеті тақсар. Олы егер үгіс үтча танал программаға қапсан түсіргер үлелі тақсар. Бұйылғы выпускниктар түсірін фельдшері программаға керектерін тұғынан бүгінгі тәрәхіне Дарубе Харыстаулын бәрісті вителі кәлін кәрсәті. Земский фельдшерный программа – это федеральная программа. Она сылтан үлелер именно фельдшердерге. Бастан 500 тыгынчета, юрбе сылтан болан 1 миллион болбыта. Бұйыл бейі 34 кейіні ұтықтақ бұт. Уже юрбетті кейіл бұта. Онда ол юрбеттен, юрбетті кейіттен 4 кейі артика барды. Маны сәрге үгіз бұпусника Дарубе Харыстаулы Министерствете қадатайыстыва сұрыен үрдік үйрақ қығаларғар үйреттері ұйталылар. Оннан аңсылыта 300 шеке кәріңе месте тұйрылылар. Иван Яковлев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Жакускай. Дойды бастың театрдарғар көрдірілі өқтақ Нюргүн Батыр опера генеральный репетициясы бүгін ұйтылынна, кен көрілі ақтырурыны режиссер Андрей Борисов онна Руслан Тарховскай салайыр. Ол күрдік опера толары ұчыларынан балетінай бөлік онна олыңқы театрын артыстары сетімнелер. Премьера ақсыны кекуніер Санкт-Петербург Мариинской театры ғарболуға салғы алтысқа айыр бөлік Москваға Большой театр сенатығар көрдір өқтіра. Сүрін сорық білген кейін қораттар ұлықан сеналарғар түргенлік өрі нұқсолларғар ідденер. Бігі бұл олыңқы операны Нүргүн Батыры 90-ан Бұлып сұрыны болынан, либреттатыттан болынан, спектакіл қамныр бірі әдеген олардан берді біт. Оларды болынан бұл көрәтшілерге судырғы онына өйденер ғына. Боларынғына оңыран берді біт. Онына үрдәң әлбәқ кейі күттігілақ, үрдәң кең қабағынақ, дірін үсқоғынақ ғына орды бұт.
Анимпозит Сафронов Алампа ыллыме ыллым кохон отутик көмүктөлүн антыл бастана антология кебинен кинига болан тагыста. Кинигени сагастырын сурьячыларын союга гулян илан саглан тарда белетир буллаха бүнине сурьячы бир айымда маннык элбагара сомуктулунан күн сирин көрөлүгө. Why won't you let me sing, me sing? Your switching sleep, I will not preach. Англия, немец, керей, татар, араб, алампа, ыллыме, ыллым ден бөлгөктүү комой кохонун аны отырыкке ара сомук агачта сүгүрүе ологун сүбейте оңостуу боллагам. Сага уустуран литературатыгар бу маңдайгы караңатчы, бастагы хардыы болар. Ону сага сирин сүрүячыларын колбоога сыл курдук сыралаган Европа, Азия билле тылбасчыттарын сүрүячыларын түмөтардан алампа бир кохонун арас омуктуу саңардан андойду кең келдигер таарды. Бу бир проект бут народ проега болар. Аңганыттан бары бу сага литературатын өйүр өйдүр болан оны литература хайдарыгар багарар болан исирактардан башка үлләспиттерин белетек тустак бут. Ылдыме ылдым ден алампа бир чыпчал сырыуда. 30 сылларга норвот өстөга ден күтүренен хара балырга хам харгаламыда. Ол ырык суутун кралыер кыржыгы көмүс көңүлү биринен оргуй батыгуран эмиеде диригник эңсен доллоуда тойбуда. Жон үн санаатын ылбыт оллок жиннак классик болбут поэт. Оюмуз кайдак амосаптак онна бук Saha uçtağı salıttı bu kadar da sürüyor ki demedi. Anday duvet yakın adı oldu. O da tikki tokar atında duvet elba kolu otu umutlara. Olur bana ağırlıklara, olur bana bot bana bir yerlere. Eçi kumağa da çügeyin, eçi hatıt katı çügeyin. Çe o sene ulaşa dost bırında öyle bulup. Айымнены атын тылынан саңарды ымпыга чымпыга бу баллыр тылбаға. Ол ата исқоғаныгар чугуатан тылбастағын болар. Усты гүләне народный поэт Наталья Харлампиева, Этиенне Альбина Борисова ыпсаран қопсарон тылбасчыттар онны тиреннелер. Гөзәлліне гонуп бір рой ачмы, юхуна шириндік кетерәжайым. Проект кылы бур тылбасчыттар үлеге Корсунах, Рустам Кажинкин, Аграфена Кузьмина, Альбина Борисова үлестиләр. Оноттан бу кинләргә эме барга мактал. Оноттан бу кинәгә сүрдәк Устан, Ураннан, Мындардан алта кинәгә кәһәрдәһәрдә. Улу кийтыла караңыны кер илген тырымны своднын күлүмнән сирдойду ар воргатын арыйда. Ол ата Саймаркай сыгатыла сайдыргар, литературата кеңейлгер, өсе бир бөгодалаға уырылынна. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Салгы бейі канал бүтін бір әділі амчы күрге берілеп, сәмсе беретінен салгы үркені бүгін Америка қолбұқта штатын президенті Джо Байден Польшаға бол бұд дәлбі тәптеріне Украина түттен оңғылы бүдден етнерейтін тұла үрдетін көрім. Көрші қадері. Үтек үн болды. Илләрі күн нәққа қолбұқта нациялар Генеральны Ассамблеяда арасыя Украинаға оңғыр бұд қорымнютын толуер тұғығар Туспа механизм олоқтоққа ден урағылынна, манна тоғуан төт дойду сөбілігімін ден илетін ұмбыт, әтті өніс дойду куаластырыптан тұттымыт, онна өн төт дойду ұтарбыт. Бұ урақ төе да күн тарсын келбетаған ең білі арғаңы барнарға қам қатамбыт қартшыбытын аны Украина инфраструктуратығар үтарға төрет болу құрдық. Куаластаған көрдірінен әтті өніс дойду куаластырыптан тұттымыт ден әттім, Ола ата андойду барыта итини ылыммат бир эрдекки арага декки хагаллар ханааттан жалты туттаатыр эбиткен ханалы ханаада. Аны ити сайдылах гы хүлбе муньяр арасыены утары ураа кылна ханаатлар даганы билинги тургунан бары эяк тиликтер. Аны бүгүн Польша кырнысатыгар икки аракета эстен улахан айдан тагыста поляктар тута наатага үмсө хүлдүлөр Байданга төлөпөнөн эрибиттер. Сайдылах гы хүлбе муньяган кемгер ите оңолдубут хорьен провокация да болуон сөп тихан алыбын, аны иккис курдук итинник инсидиен уруттаганы хайын саас тахсыган хөбә, тоа айтаққа Украинаға хэри хэбин ыйтал оронлар, Зеленскайи кетағаттен өй оронлар, алғас туға мидделби тәбі тахсыган хөбін ханабат муңнар болдаға дуден ыйты хай. Толору сэри хэбин теммит арғаттан керер масыналары, поэстары тоғо дәлби тәптір яқпыт суға дейін әме бапурос өзкүр.
Херсонтан тақсы, Днепр өрүү туар туханнар оборона кетбидин оңостуу аны тиккиңи халдан барда херини иккеттүгөр окопага каяр. Нучалыта позиционной утарсы манна өскүр. Ким даны билинги курдук биле халдаңга билинги курдук халдаңга кыымгы холга улухан кыйын хитиспеттен хуриялар. Билгин иккерүт Херсонтан күстерин Донбасска бараганын элдер дилдер. Онна активне кирси болар турар. Угледар Бахмут кайсыкларын онна тонти Запорожьяга барулухан эме кирси болуа. Политика сурерынан Америкалар Зеленскийи эргеген эте кыны хайга дире сирили хергин кирсерген этен эте услубуягын турур эгендендер кугаар хепсиелдер үү. Анкарага биге разведка бут тоёно патрушеп тиендер сыруу тоёнун кытта дугара кепсеппиттер, дуга кепсеппиттере билдебет. Украиналар бу мантан үргененнер Ketağının kapsetine nelerler diyenler, anı hübüle bakkeler bu bıhırıga generalların zalujunaya hangartılar. Bu kehi Zelenskaya manlı kapsetiyge barı huğata engin diyen. Armiya, Rasiskaya armiya Ukrayna herikten tağıstağını bide erge yakpıt engin diyen. Hangar bıd. Arğanılır emiye barı hiddere bağına üyte boğuluqça boğulda diyebin. Doğaya taqqına erge yakterin bağlan ara signalları gütallar. Oğuların eti erdibit Zelenskaya'lere diyağar deri kivisir hanalağ bıhılağ. Polşağa tüspüt arakatalar bağır iti jonu sıhtıqtıra dihanlığımın arğanıları Toyotaqı bursuydar bihiginliğin sire-sirege kistir hanalara hoq. Bağır bir iyinen ergehi bolu du diye kayın. Onna onna erine halı kayın. Anıskı birige görsü yok kaderi.